Ең алғаш радиоэфирде қазақ тілді хабарлар 1927 жылы таратыла бастады. Ал 4 жылдан соң бүкіл республикаға шыға бастады. Үнтаспа арқылы дауыс жазып жүрген бұл қарашаңырақта қазір сандық технологияда жұмыс жасайды. Радионың енді техникалық мысалы ерекшелігіне келсек, оны өздеріңіз де білесіздер, өте ұшқыр ақпарат құралына жатады. Соған қарай ол мына заманауи қазіргі озық технологиялармен жабдықталуға тиіс. Бізде солай да болып жатыр. Өздеріңіз көріп отырған мына алтын қорда 1948 жылдан бастап ұлт мүддесін ұлықтаған ағапаларымыздың дауыстары сақталған. Мұнда 172 мыңға жуық үнтаспа бар екен. Қазіргі таңда бұл үнтаспалар жаңа заманға сай етіліп, дисктерге көшіріліп жатқан көрінеді. Қазақтың левитан атанған Әнуарбек Байжанбаевтың дауысын да осы жерде кездестіруге болады. Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Әдеби хабарымызды бастаймыз. Жазушы Тәкен Әлімқұловтың «Абайдың ақындық биіктігі» деген әңгімесін тыңдаңыздар. Сауық Жақанова радио эфирінде 46 жыл қызмет еткен, әдеби хабарларды жүргізген ол қазақтың алтын дауыстарын бірден таниды. Өйткені ол Шәрипа Бейсенеева, Жәнел Асқарова, Әнуарбек Байжанбаев сынды дикторлармен бірге жұмыс жасаған екен. Көркем сөз оқуының шеберін не лайықты адамдар болатын. Мысалы, Әнуарбек Байжанбаев деген атақты біздерді баяғыда орыстарға көп теңеуші едік қой, левитанға теңейтін, бірақ шындығында ол левитаннан артық болатын әнекен. Естеріңізге сала кетейік, ЮНЕСКО шешімімен бекітілген бұл мереке алғаш рет 2012 жылы атап өтілген. Ал 1946 жылы дәл осы күні Біріккен Ұлттар Ұйымының радиосы эфирге шыққан болатын. Азиза Өтеулиева, Әл-Фараби Гусинцов, Алматы телеарнасы.